Атырау облысындағы әскери сынақ алаңы болған Тайсойған жері мемлекет меншігіне кері қайтарылғалы қарқынды игеріле бастады. Бос жатқан атыраптың төсіне төрт түлігін өргізген шаруалар агроөнеркәсіп саласын айрықша дамытуда. Ал полигон аумағындағы кен орындары өндіріс ауқымын кеңейтті. Дархан даладан береке тапқан жұртпен өңірдегі тілшіміз Жандос Темірғали жүздесті. Жерасты қазба байлықтарын барлаушылардың болжамына сүйенсек, бұл даланың қойнауында шамамен 400 миллион тоннадан астам мұнай қоры бар. Бүгінде ел иелігіне қайтарылған сынақ алаңы аумағынан қаралтынның өзге де көздерін іздестіру жұмыстары басталды. Бас аяғы 5600 шаршы шақырым жерге геолог мамандар кешенді зерттеу жүргізуде. Осынша ауқымды мұнай іздеу шаралары елімізде алғаш рет жүзеге асып отыр. Қаралтын қорын сейсмикалық барлау жұмысына 500-ге жуық адам жұмылдырылған. Бұрынғы сынақ алаңында қазір 4 кен орны бар. Солардың бірі Мәтен өндіріс ошағы. Кәсіпорын жылына 136 мың тоннадан астам мұнай игеруге қауқарлы. Келесі жылдан бастап біз контрактын тағы да 25 жылға созғызымыз келіп отыр. Өткені жерін алдық, добычымыз 375-380 тонна суткісіне беріп отырмыз. Ол қайтарған жердің арқасында. Шөбі шүйгін, суы мол, топырағы құнарлы мекенге шаруалар көптеп келуде. Қазір төртілік өсірумен айналысатын ірілі ұсақты 25 қожалық бар. Абай Есенғалиев елігіндегі 500-ден астам малды полигон даласына бағып отыр. Мал басын көбейткім келіп отыр. Полигоннан қалған жер болғанмен де малдың жайылымы, малдың күйі бәрі жақсы. Кезінде еліміздің батыс аймақтарындағы 2 миллион гектарға жуық жер сынақ алаңына берілді. Соның біразы мемлекет меншігіне кері қайтарылды. Сенат депутаты Сәрсенбай Еңсегенов бұл аумақтар адам өмірі үшін қауіпсіз дейді. Полигонның әсерінен болған зардаптарды өтеу мәселесі қалай болады деген сұрақтар қойылып жүр. Кешенді дәрігерлік тексеру өткізіледі, оған облыстан қаржы қаралған. Бүгінгі күні жер бетінде, жер астында адамның өмір сүруіне қоршаған ортаға зиян тигізетіндей қауіп жоқ. Түгін тартсаң май шығатын атырапта қожалықтардың санын 40-қа жеткізу көзделген. Шұрайлы мекенге әлден сұраныс жоғары. Мұнайшылар да ірі кен орындарын ашуға үмітті. Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Атырау облысынан.